мұсылман деген ұғым өте қасиетті ұғым екен, құрметті жан. Біз осы қасиеттілікті жоғалтқаннан кейін бізге мұсылман деген аттың өзі қызықсыз болып қалып, басқа бір аттар іздеп кету дейтін жағдайлар да болып отыр. Негізі бұл мұсылман деген атқа жететін ат жоқ. Үлкен ат бұл. Ол күллі пайғамбарлар көтерген ат. Тіпті Ибрахимнің өзін Алла тағала қайта-қайта мақтаған кезде кәна муслиман деп айтады оны. Қарас, мұсылман еді ол деп айтады. Олай болса бұл сөз өте үлкен. Соқтан бұл мұсылман деген нәрсе өте үлкен. Алла тағаланың алдындағы есімді. Шын мұсылман құл болу деген. Фәммен әсләмә. Кім осылайша мұсылман болса, Алла тағаласына бойсынса, Аллаға ғана қаратса, Алланы ғана іздесе дидарын. Фәуләйка тахаррау рашада. Бұндай адамдар жайында менің айтатыным дейді Алла тағала. Бұлар жолды тапты дейді. Қарас. Бұлар тура жолды тапты. Естілік десе, естілікті тапты. Саналылық па, саналылықты тапты. Парасаттылық па, парасаттылықты тапты. Тапты дейді бұлар, болды. Тахаррау, тапты, орнықты. Міне осы нәрседе болып отыр дейді бәрі. Аллаға шынайы бойұсынған мұсылман. Ва аммал қоситуна, ал әлгі жаңағы әділетсіздерге келетін болсақ, Алла тағаланың хақсын әділетсіз болғандар. Факану ли жаханнама хатаба. Қараңыздар қандай мінездеме берді. Онда олар жаханнамның отынына айналды дей беріңдер дейді. Көрдіңіз ғой. Қаншама өмір заяға кеткен. Ва аллау истақому аля тариқати. Сосын бізге мынандай нәрсені баяндайды. Біз енді тура жолға түстік. Тек Алла тағаланың қалауымен сөйтіп мұсылман болдық деп, мысалы адамдар жаңағы жерде өстіп бір қуанысып келеді. Алла тағала мынандай нәрсені байқайды. Енді адамдар тура жолға қарай түзелсе дейді. Тура жолға түсіп бастағаннан кейін ласқайнакум маан ғадақа. Біз оларды суарамыз, үстілерінен мол ризық түсіреміз. Яғни саудаң жүріп атады, қойын көбейіп атады, сондай нәрселерді істейміз дейді мұсылмандармен. Көрдіңіз ба? Сосын сен біл дейді, мынаны беріп атқан кезде сен мен мұсылман болдым, жақсы болдым, сол үшін беріп атыр деп ойлап қалма дейді. Құрисың дейді бізге. Не үшін беріліп отыр сонда ол? Линафтинахум фихи. Берген нәрсемізді сені емтиханнан, келесі емтиханнан өткізбекшіміз дейді сені. Сен мұсылман болдың дейді, бірақ енді сен сараңсың әлі, сен емдеу керекпіз дейді біз. Көрдіңіз ба? Сен өзіңнен басқаны ойлай алмайтын адам шығарсың мүмкін. Біз саған береміз да, біз сені емтиханнан өткіземіз, біз сені емдейміз, береміз да, не істеді екен деп айтамыз. Сол әрбір беріліп жатқанда Раббым мынау сенен ғой тек. Мынау бөлігі мынаған, мынау бөлігі мынаған, мынау бөлігі мынаған деп отырсаң, сен емтиханнан дұрыс өтіп жатсың дейді. Біз осыны тексереміз дейді сені. Анкабут сүресінде айтады ғой. Ахасибан-насу аютраку аяқулу аманна ва хум ла юфтанун. Адамдар иман келтірдік дегеннен кейін ойлай ма дейді, тастап қойыламыз деп, біз оларды сынамайынша дейді. Әрине сынаймыз дейді сендерді әрі. Сені әбден пісіру керек дейді. Алладан басқа неше түрлі қоқыстардың бәрін қоса шығарамыз дейді. Қазір сенің санаңнан мүсін шыққан шығар, көріпкел шыққан шығар. Бірақ бір сенің санаңнан әлі сараңдықты шығарғың келіп тұр дейді. Сен полный менікі болу керексің дейді да. Сол үшін сен күллі нәрсені шығарамыз дейді. Күллі қоқысты шығарамыз. Таза Алланыкіне айналғанша сен деп отыр ғой. Осыған мұсылман осы ниетте болса егер,